Қазақ баласы Австрия жұртын өнерімен тәнтетті. Жас өнерпаз Сағадат Омырғазин Сан-Пейлтің қаласында өткен 19-шы халықаралық скрипкашылар байқауынан жеңіспен оралды. Оған өзінің ұстаздарымен қатар мәдениет және ақпарат министрлігі қолдау көрсетті. Сағадат бәсекеге қатысып қана қоймай, әлемдік өнер майталмандарымен де дәріс алып қайтты. Сағадат Омарғазин Алматыдағы Ахмет Жұбанов атындағы музыка мектеп-интернатының оқушысы. Кішкентайынан скрипкаға әуес. Сондықтан болар, бұл аспапқа деген ынтасы ерекше. Австрияда өткен музыкалық беделді бәйгеде Қазақстанның атын әлемге әйгіледі. Қазақ баласының Бетховен мен Моцарттың шығармаларын шырайына келтіріп орындағанын көрген шетелдік шеберлер оның өнерін жоғары бағалады. Оның айтуынша, байқауда бәсекелестік көп болған, ал бәсеке болмай бәйге жоқ. Мен осы жолда көп еңбектендім. 3-4 сағаттан күніне дайындалып. Сол мен конкуренттерім Жапониядан, Кореядан, тағы да Еуропа елдерінен болған. Олар деген деңгейлері өте мықты болды. Музыка бәйгесінде үздік атанған отандасымыз өзінің жастығына қарамастан әлемдік скрипканың үздік ұстаздарынан білім алып үлгерген. Ал өнер майталмандары Сағадаттың жеке тәлімгері Виктор Бардашовтың жоғары педагогикалық деңгейін де ерекше атап өткен. Астанада бір байқау болған кезде мен бір профессор Гернот Венишхофер деген мені өз еліне, өз байқауына шақырып, сөйтіп мен сонда барып бірінші орын алып кеттім. Маған бірінші орын берген кезде қуаныш болды. Сосын өз отанымды елестетіп сүйіспеншілік ойладым. Жастарын болашақта әлемдік сахналарда өнер көрсетпек. Отанына деген махаббаты тіпті ерекше. Скрипка арқылы Қазақстанның атын шығаруға бел байладым дейді. Айнұр Қуатқызы, Ербол Дайыров, 24 KZ.